Армысыздар ағайын, Алау телеарнасында көкейте сұхбат хабарының кезекті саны. Бүгін күнде бүкіл әлемді жайлаған індет әрине әр жұмыс орындарына өз ережелерін енгізуде. Енді міне жоғары оқу орындарына түсетін талапкерлерге де бұл қатысты болып отыр. Оның қалай және неге қатысты болатындығы жайлы бүгінгі әңгіме барысында біле аласыздар. Ал біздің бүгінгі онлайн қонағымыз Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінің қабылдау комиссиясының техникалық хатшысы, аға оқытушы Асхат Қонысбайұлы Жұмабаев. Қош келіпсіз. Саламатсыз ба, баршаңызға. Асхат Қонысбайұлы, жалпы биылғы жылы жоғары оқу орындарына түсуде карантинге байланысты қандай жаңа ережелер бар? Содан бастайық әңгімемізді. Енді биылғы жыл әрине оқу саласына да өте өзіндей ерекшеліктер әкелді. Жаңағы қашықтық биылғы ерекшелік әрине қабылдау комиссиясына жаңағы қашық дистанциялық құжаттарды қабылдау ережесі. Мысалы былтыр кезеңмен теңестірген кезде былтыр бізге қабылдау комиссиясына келіп құжаттарды қабылдап грантқа жаңа өтініш қабылдайтын еді. Енді биылдан бастап кешегіден күні осы 13 шілде мен 20 шілде аралығында грантқа қабылдау уақыты басталды. Бірақ та өкінішке орай жаңадан форматқа көшіп жатқаннан кейін кішкене техникалық ақаулар болып енді оны ұлттық тестілеу орталықпен білім және ғылым министрі ЕКУФ сайт арқылы кішкене техникалық ақаулар болып жатыр. Сондықтан да баршаңызға айтатыным, ақырын сабыр сақтап, кішкене осы техникалық ақаулар бүгін кішкене обновлениесін жасап, ертеңге толық жұмыс істеуге енді уәде беріп жатыр. Түсінікті. Ал енді құжаттарды тапсыру барысы бойынша мынандай негізгі даталар бар шығар, соларға тоқтала кетсеңіз. Биылдан бастап қабылдау комиссия негізі 20 маусымнан басталды жұмысын. Биылғы жылдың енді ерекшелігі әрине жаңағы 20 маусымнан 5 шілдеге дейін ОБТ барысы болды. Ол ОБТ болмай тұрып жаңағы мысалы бір жоғары оқуы барының басқа жоғары оқуға түсетін жаңағы собеседование арқылы сондай уақыттарда. Ал ОБТ басталғаннан кейін биылғы жылдың жаңағындай ерекшеліктері жаңағы біздің университетіміздің қазіргі естіп жатқан шығарсыздар екі университеттің үлкен университет мемлекеттің қосылуы Қостанай өңірлік университет аталуы сосын жаңағы жалпы құжаттардың қабылдау жаңа ережесі өзгеру. Осындай өзгерістер бар дейсіз ғой. Өзгерістер. Енді мынау грант бөлу механизмдері өзгерді ме? Енді талапкерлер үшін ең маңызды сұрақ бұл әрине биылғы гранттар саны қандай және қандай мамандықтарға болмақшы? Осыны толығырақ айтып берсеңіз. Жалпы енді бұл бүкіл жаңағы түлектердің жаңағы телефонда шалып сөйлесіп бізге де келіп сұрап жатады. Жалпы гранттың санын қай мамандыққа бөлінген? Оны жаңағы грант 2020 деп Қазақстан деп жазсаңыздар онда толық мамандықтар сосын жаңағы оқу бағдарламасы үшін гранттар белгілі. Енді көбісі жаңағы биылғы орташа бал енді ОБТ-дан төменіректі айтуға болады. Сондықтан да қанша бал алдыңыз содан байланысты. Мысалы мен өзім жаңағы оқытушы ветеринария санитария кафедрасының оқытушымын. Былтырғы жылмен түскенде жаңағы бірінші курс студенттеріне қарағанда қазақ тілінің мысалы 100% грант оқуға түсті былтыр. Ал жаңағы грант түсу жаңағы балдары әрине 60-тан жоғары бол, 70-80 балмен жаңағы бізге грантқа түсіп жатыр. Енді басты мәселе мұнда жаңағы мысалы биология, химия тапсыратын пәндерде айырмашылығы жаңағы көбісі жаңағы фармацевтикалық оқығысы келеді, стоматология оқығысы келеді, онда грант саны өте төмен. Мысалы бізде көбісі жаңағы алдында айтып кеткенде ветеринария десе шошиды, жоқ ветеринария мысалы ветеринарлық санитария өзінің мамандығында, онда жаңағы сараптау біз жас түлектер жаңағы секс мамандығында істеп жатыр, зертхана жұмыс, ветеринарлық инспекция малға қатысы жоқ. Осындай жаңағы мамандықтарды таңдап аз балмен түсіреді. А если жаңағы 130 балл алып жатса, онда медицинаға әрине мүмкіндік болады. А если жаңағы 60 балл 70 балл болып адамдар енді медицинаға енді бүкіл Қазақстан тапсырып жатыр ғой. Өкінішке орай жаңағы медицинада гранттың саны шектеулі. Былтырғыдан қарағанда былтыр 65 000 грант бөлінсе, биыл республика бойынша жалпы грант саны 50 000. Гранттың құны өсті, кішкене аздап 10 000 болса да саны азайды.
сондықтан да жаңа мүмкіншілік бар болғанша қандай жерге грантқа түсіресіз сонда мамандықтарды таңдаған жөн. Жаңа 67 бет тұспалмен әрине медицинаға түсу өте қиын нәрсе әрине. Сондықтан да қандай салада жұмыс істей аласыз, қай жерде жаңағыдай альтернативті өте тиімділігін таңдай білу керек деп ойлаймын. Ал бүгінгі күнде талапкерлер соларды таңдап, солармен жалпы оларға бағыт-бағдар беретін мектептерде осындай кісілер болу керек пе? Мысалы, гранттар осындай факультеттерге көп бөлінеді екен дегендей, сіздер жалпы, сіздердің мұғалімдеріңіз барып, соларға яғни бағыт-бағдар беруге мүмкіндіктер болып тұра ма, немесе онлайн шығып олармен хабарласып түсіндіру жұмыстары? Жалпы жаңағы иә группалар WhatsApp, Instagram-да нетіп жұмыс істеп, сосын жаңағы проф жаңағы ориентация жұмыстарын өткіземіз негізі. Ал жалпы осындай мектептерде жаңағы буклеттерден жас түлектер арқылы, сосын жаңағындай газеттерде біздің кафедралық мамандықтар осы шығады. Ал жаңағы мамандықтар бойынша жаңағы жалпы Instagram біздің университеттің парақшасы бар, біздің өзіміздің жаңағы кафедра мамандықтарының бәрінікі де Instagram, Facebook парақшалары бар. Сол қазіргі жастар көбінесе ВК-да, Instagram сондай жүйелерде отырғаннан кейін сондайға тырысамыз солай профилактикалық жұмыс жүргізуге. Яғни ақпараттарды алуға болады дейсіз ғой? Иә, сосын осы енді айтып кетейін, осы біздің қабылдау комиссияның номері жаңағы түсінбейтін сұрақтар болады, туындап жатыр, жаңағы көбінесе жүйе жұмыс істемей жатыр. Былтыр келетін болсам айтып жатырмын, біздің университетке келіп құжат тапсырып грантқа бәрін тапсырып келуге болатын еді, бірақ та өкінішке орай биыл ЕГОФ арқылы ЕГОФ көп ондай жаңағы сұрақтар болып жатады, енді әдейі грант бермей жатсыңдар. Бізге университеттің қатысы жоқ, біздің қазір жауапты хатшы жаңағы хатшылар құжат қабылдау, біздің басты мақсатымыз құжат қабылдау. Бірінші құжат қабылдау үшін жаңағы өтінішті сіз электронды түрде жазасыз, ол үшін жаңағы ЕГОФ сайтына жоғары оқу орын грант бөлу арқылы, сосын жаңағы 9 қадамнан тұрады. Жаңағы өкінішке орай қазіргі жүйеде бір күнде жаңағы 150 мыңдай былтырғы бітіргендер бәрі ұбт тапсырып жатқан адамдар көп болғандықтан бүкіл жүйе қазір Қазақстан бойынша міне осы дистанциядан қашықтық жағдайда болып жатқаннан кейін программа уақытымен дұрыс қосылып жатқан жоқ. Енді мысалы былтыр магистратура қысқаша айтып кетсем, мысалы 15 маусыммен 15 шілде аралығында құжат қабылданады еді, бірақ та осы ауру індеттің осындай бір кесірінен де айтуға болады 15 шілден 18 шілдеге дейін созылып жатыр. Сондықтан да халық жаңағы түлектердің ата аналарына айтамын, бәрі жанайқайын естіп жатыр. Көп кісілер айтып жатыр, осылай енді қашан тапсырамыз, тапсыра алмай қалмаймыз, бәрімізді сабырға шақырып сол осы мен былтырғы алдыңғы жылы тәжірибеге қараған кезде тағы да уақыт қосылады деп ойлаймын. Өз ойым әрине, енді осы жүйе кешенде бүгінде дұрыс қабылдамай жатыр, бірақ та оның міндетті түрде уақыты, қабылдау уақыты созылады деп айтамын. Созылуы мүмкін дейсіз ғой алдағы күндері? Ол жыл сайын болады, мысалы техникалық ақау болады, енді оларда халықтың ешқандай кінәсі жоқ қой. Ол жаңағы бағдарламаның жаңағы ұлттық тестілеу сүйісті жаңағы бір ЕГОФ-қа жаңағы бір жүйе кіріп жатқаннан кейін ондай болып тұрады деп ойлаймын. Енді ақпарат өте көп, халық өте жаңағы жүйені жаңағындай енгізіп бір бізге бір қалыпқа салғанша сол кішкене уақыт. Бірақ соны айтқым келіп жатқаным, уайымдамасын, бүкіл әр адам осы құжатын қабылдап грантқа қатыса алады деп. Түсінікті. Құрметті көрермендер, тағы да естеріңізге салайын, бізбен онлайн байланысқа шығып отырған Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінің қабылдау комиссиясының техникалық хатшысы, аға оқытушы Асхат Қонысбайұлы Жұмабаев болып отыр. Асхат Қонысбайұлы, жалпы университеттер шығармашылық мамандықтар тізіміне енетін мамандықтар бар ма сіздерде? Біздің университеттің енді қазір жаңа университет, ескі университет деп айтуға болады. Ол жаңағы біздің Ахмет Байтұрсынов атындағы қосымша мемлекеттік, қазір өңірлік болды. Енді ол ескі мемлекеттік университет деп айтатын болсақ, онда журналистика бірінші кезең өтті, журналистика бірақ мамандық болды. Ал екіншісін енді жаңағы жаңа университет бойынша ол университетте енді жұмыс істеген жоқ, ол жаңағы педагогикалық институттан ол онда кішкене жүйе басқаша, онда педагогикалық аппарат, психологиялық тест бар. Көбінесе жаңағы біздің мемлекеттік университет ескісін айтып отырған жаңағы көбінесе өндірістік, ветеринария, агрономия, ауыл шаруашылық инженерия, сосын жаңағы филология,
сол мамандықтарын бағытталған. Ал педагогикалық институт ол жаңа мектеп мұғалімдерді дайындайтын бағыттағы университет қазір бәріміз қосылып жатыр. Сондықтан да енді өз университет бойынша әрине сұрақ жауап бере аламын деп айтамын, ал педагогикалық институт осы енді қосылып жатыр. Осы анақты жаңалықтарын айтып жатыр. Ол жақта менде онда педагогикалық ғылымдар, онда педагогикалық оқу қуатысы үшін әрине 70 балл болу керек. Ал біздің университетте жаңағы мысалы бүкіл мамандық 50 балдан, ауыл шаруашылық, ветеринария 60 балдан болу керек. Сосын жаңағы түсер балда жаңағы енді көп сұрақ қойылады, қанша мысалы 100 балымыз болса, бір пәннен 4 балл болса өкінішке орай ОБТ-ны қайта тапсыру керек. Ол ОБТ-ны қайта тапсыру уақыты 25 шілде мен 3 тамыз аралығында өтініш электронды беріп, сосын 17 тамыз бен 20 тамыз уақытында ОБТ-ны тапсырасыз, ол бірақ ақылы. Ал осы маусым айындағы ОБТ-да ғана колледж бітірген болсын, университет бітірген болсын, былтыр мысалы түсе алмай қалып, биыл ОБТ тапсырғандар грантқа қатыса алады, оныменен 20 шілде аралығында. Түсінікті, рахмет. Енді мына колледж түлектерінің жоғары оқу орындарына түсуде өзгерістер бар ма биылғы жылы? Иә, биылғы жылы әрине ерекшеленді. Мысалы жаңағы колледж бітірдіңіз, мысалы өз салаңызды айтайық, жаңағы заңгер колледж бітірді. Былтырғы алдын жылдары ол екі пәннен жаңағы қылмыстық құқық пен сосын жаңағы қылмыс жаңа негізімен ол жаңа екі пәнін кешенді түрде тапсыру керек еді ОБТ-мен бірге. Ал бірақ қазір биылдан бастап жаңағы заң факультетін колледжді бітіріп, ары қарай заңға жалғастырсаңыз ешқандай емтихан тапсыру қажеті жоқ. Құжат ақылы түрде қабылданады. Ал егер де мысалы заңгер болып басқа маманды оқығыңыз келсе, электроэнергетика болсын, машина құрылысы, ветеринар, агроном дейтін болатын болсаңыз, онда ОБТ жаңағы тамыз айындағы ОБТ-ны тапсырып, негізгі основной очный жаңағы күндізгі түрде оқи аласыздар. Яғни мүмкіндіктер болады десе ауысып өзіне. Туыстық жерде мамандықтарды мысалы агроном жоғары оқығысы келеді. Онда ешқандай жаңағы былтырғыдай кешенді тестілеу өте қиынырақ болды. Былтырғы алдыңғы жылдар қаншама адамдар түсе алмай қалды. Сосын жаңа ұсыныстар болды министерствоға. Неге колледжде де қанша білім алдық, ары қарай жалғастыру ғой дейтінінен кейін осындай жеңілдіктер пайда болды. Яғни тек қана сол өзінің факультетін одан әрі жалғастыратын болса, сол мамандық иесі болып оған көптеген мүмкіншіліктер бар дейсіз ғой. Тек қана ақысын төлесе болды. Кешіріңіз. 3 жыл, иә. Колледждан кейін күндізгі де оқи алады негізгі, сосын дистанционный да оқи алады. 3 жыл негізі оқу мерзімі 3 жыл. Екінші курсқа түседі, сосын 3 жыл оқып, осылай оқу жалғастыра алады. Өзі туыстық дейді, родственный, бірақ жаңағы классификация сәйкес болу керек. Түсінікті. Ал осы колледжді бітіріп келіп жатқандар көп пе сіздерде жалпы? Иә, енді сондай осындай жеңілдікті қолданып кісілер жаңағы қашықтыққа түсіп жатқандар иә өте көп. Сосын тағы ары қарай да жалғастырып кетсе, мысалы жоғары оқу орнын оқыдыңыз, сіз мысалы экономист болыңыз, юрист болғыңыз келді, сіз де жаңағы келіп құжаттарыңызды, онда жаңағы стандартына құжат айтып кетейін, мысалы ол жаңағы диплом, сосын жаңағы медсправка, енді медсправка биылдан босатылды, мынау індеттің кесіменде де айтуға болады. Бұны уақытша қазір поликлиникаға жұмыс істемегендіктен кейін оны сосын әкелуге рұқсат берілді. Мысалы қай жерде поликлиника істемей жатыр, сосын фото жеке куәліктің көшірмесі, сосын келісімшарт құрып, мысалы жаңағы жоғары оқу, сіз экономист, юрист мамандық оқығыңыз келді, оған жаңа ешқандай емтихан тапсыру қажеті жоқ. Бірақ та жаңа айтып отырғаным, биылғы ерекшелік жаңағы министрлік жаңағы келген талап бүкіл түлектер жаңағы ақылы болсын, жаңағы грантта, енді грантқа тіркеледі, жаңағы ЕГОВ жүйесі арқылы тіркелу керек. Осы жаңағы 20 тамызға дейін осындай талап қойып жатыр биыл. Жаңалықтар деп айтуға болады, енгізіліп жатыр. Асхат Қонысбайұлы, жалпы енді мына ауыл мектептеріне келетін болсақ, осы ауыл мектептерін аяқтап келген талапкерлерге қандай да бір жеңілдіктер бар ма сіздерде? Иә, әрине. Жаңағы ауылдық квота деп аталады. Ауылдық квота ол жаңағы жалпы гранттың бөлінгенінен
30% ішінде жаңағы ауылдың балаларынан келді. Қазір мысалы статистикаға қалада 60%, ауылда 40% алды ғой. Енді соның ішінде жаңағы бөлінген гранттардың жалпы санынан 30%. Жаңа мен өзімнің жаңағы мамандығымды айтып кетсем ба, жаңағы ветеринарлық санитария еді. Мысалы ретінде сіз өзіңіз. Иә, 60-70 сол жаңағы ауылдық болады. Енді көбінесе оқыған ауылдың қалған балалары бар, енді бәрі грантта оқып жатыр. Осының өзі көбісі түсінбейді, 10 балл, 20 балл қосыла ма деп. Енді ондай балл қосылмаса да ол мемлекеттік көбісі ойлайды, біз университет бізде грант біліп жатыр деп. Жоқ, ол қате пікір. Жалпы оның бәрін мемлекеттік комиссия қабылдаған кезде, жаңағы ауылдан келетін болса, оған да жаңағы преимущество дейді ғой, алдында тұрады. Мысалы қаланың баласымен тұрған кезде бірінші кезеңде ауылдың баласына жаңағы грант беріледі. Түсінікті. Яғни ауылдықтарға көп мүмкіндіктер бар дейсіз ғой, тек талаптан алса. Түсінікті. Енді мынау магистратура мен докторантураға келетін болсақ, оларға құжаттар қай уақытқа дейін қабылданады сіздерде? Жаңағы магистратураға құжат www.testcenter.kz-ға кіресіздер, ұлттық тест, қысқаша айтқанда ұлттық тестер орталығының жаңағы официальный сайтқа, сосын астында мына жерінде жазылып тұрады жаңағы магистрлық степень деп, онда атап соған тапсырып кіріп, ішіндегі жаңағы анкетаны толтырасыздар, мамандықты, аттестаттікін, сосын соңында жаңағы 8290 теңге Каспи болсын, басқа да банктар арқылы төлеп, сосын оны жаңағы жаңа айтып отырмын, 15 шілдеге дейін тұр, 15 маусымнан 15 шілдеге дейін тұр. Ал биыл жаңағы індеттің 3 күнге тағы қосымша уақыт берді жаңағы өтініштерді қабылдау. Ал жаңағы өз магистратураның өтетін кезеңі соны тапсырғаннан кейін өз сайттарынан белгілі болады, өздеріне келеді жаңағы ИКТ-сімен жаңағы тест тапсыратын нумерациясымен, сосын қай уақытта өтеді, әлі ол белгісіз, қандай да қашықтықта бола ма. Енді негізі ұбт-да өзінің жаңағы санитарлық норманы сақтап, осындай осы корпуста біздің университетте өтті, енді биыл да сол өтеді деп ойлаймыз. Сосын жаңағы өту мерзімі 1 тамыз бен 10 тамыз аралығында. Бізде университетте гранттар осы көп, бізде өзінің университетте 34 жаңа мамандық, жаңа университет қосылды, 44 мамандық жаңа магистрлық бар. Онда да енді бізде көбінесе жаңа бакалавриат, ең көп осы облысымызда ең көп бөлінетін грант бакалавриат осын, магистратура, докторантураларға бөлінеді. Ал докторантура оқу үшін міндетті түрде бізде 18 мамандық бойынша докторантура бар, онда міндетті түрде былтыр 4-5 тұрған, биыл 5-5 IELTS, TOEFL, Digital арнайы халықаралық бағдарлама бойынша сертификат керек. Ол сертификатсыз жаңағы магистратура, докторантураға оқи алмайды. Ал жалпы айтып келетін болса, жаңағы магистратураның құны 540 000 мысалы, если жаңағы грантқа түсе алмаған жағдайда. Ал докторантурада да осындай жаңағы мемлекеттік грантта да ақылы түрде оқи алады. Ал жалпы осыларды қабылдаудың өз тәртіптері де бар шығар? Осыларды қабылдаудың өз тәртіптері де бар шығар, яғни докторантура мен магистратура құжаттарды қабылдау барысында? Иә, биыл сол біріншіден жаңағы қашықтық қолданып жатыр, соны өздері кіріп жаңағы тіркеліп тапсырылады. Ал докторантура болатын болса, жаңағы IELTS сертификатына келеді, оны жаңағы IELTS сертификаты тексеріледі, тексерілгеннен кейін сосын арнайы өзінің жаңағы емтиханын тапсырады. Ал мына қашықтықтан қабылдау деп жатырсыз, жалпы ЕГОФ арқылы мынау талапкерлер қалай тіркеледі, оның өзінің тәртібі бар ма? Осыны нақтырақ айтып кетсеңіз. ЕГОФ-та тіркелу жаңағы алдында айтып кеткендей жаңағы магистратураға тіркелгенге жаңағы ұлттық тестілеу орталығынан тіркеледі. Ал жаңағы бакалавриатқа тіркелу үшін қиын ештеңе жоқ, онда жаңағы осы жүйе жұмыс істегеннен кейін ЕГОФ-қа жаңағы электронды жаңағы қол керек, сосын жаңағы одноразовый пароль бар, если 18-ге толмаса ата анасының ЦПС-мен кіріп, ішінде жаңағы жоғары оқу, ары қарай жоғары оқу білімді таңдайды, сосын жоғары оқу грантқа түсу, сосын ары қарай кете береді, ішінде жаңағы социальный статусты, жетім, қандай жаңағы дипломның, аттестаттың көшірмелері, оның скан варианты, сосын бәрін сақтап осындай жаңағы алгоритммен жүреді. Әрине ертең енді жаңа айтып жатқандай бүгін кеше дұрыс болмады, енді бүгінгі уәде беріп жатыр осы бүкіл сала дұрыс жұмыс істеп, ертеңнен бастап жаңағы бүкіл жүйе дұрыс жұмыс істейді деген үміттеміз бізде.
Алмина қаштан қабылды қаншалықты қиынға соғып жатқан болса, дегенмен де келіп тапсырға мүмкіндігі болмай ма, сонда талап кердің? Жоқ, біз жаңа айтып кеткендей, жаңағы біз жаңағы құжатты грант өткеннен кейін ғана құжатты ғана қабылдаймыз. Ал оған дейінгі жаңа бүкіл процедура электронды түрде ғана қолданады. Осы талаптар өзгерістер биыл магистратураға болсын, бакалавриатқа да болсын. Өкінішке орай осылай бізге келе алмайды. Былтырғыдай жүйе жоқ. Биыл бәрін ЕГОВ жүйесі арқылы жасалады. Ал енді гранттардың нақты қашан белгілі болатындығын ол қалай біле алады? Аха, гранттың белгілі болуы міне 13 шілдеден бастап 20-сына дейін енді қосымша жаңағы үміттеміз қосымша уақыттар күндер қосады деп. Ал жалпы 20 шілдеге дейін, ал жаңа 1 тамыз бен 5 тамыз аралығында жаңа мемлекеттік комиссия оны жаңа қарастырады күнге бөлінеді. Содан кейін 5 тамыздан кейін жаңағы ЕГОВ арқылы, ұлттық тестілеу сайт арқылы жаңағы өздері егемен Қазақстан, Казахстанская правда газеттері арқылы гранттардың жаңа игерілуі белгілі болады. Түсінікті. Ал бізге мысалы жыл сайын осы гранттар бөлінген кезде сіз жаңа айтып отырсыз, биылғы олардың саны азайды деп. Дегенмен де мысалы ол университеттерде сіздер ол үшін гранттарды алу үшін сіздер қандай да бір байқауға қатысасыздар ма, әлде олар өздері белгіленіп отыра ма министрліктен? Жоқ, біз грантқа енді біздің жалпы грантқа біздің университеттің ондай жалпы жүйе ғой, Қазақстан бойынша жалпы бір жүйеде оған магистратура болсын, магистратура жақында соған қосты, бакалавриат болсын, біз ешқандай неміз жоқ. Енді біздің университеттің ішімізде де ректордың гранты, біраз әкімдік гранттар бар, ауданнан келетін, ауылдан келетін, қосымша мәртебе, жаңағы бір отбасын екі бала оқыса 50% екінші балаға скидка, ондайлар бар. А бірақ жалпы мемлекеттік грантқа біздің санда ол жаңа мемлекеттік жүйеде оған біздің қатысымыз жоқ. Түсінікті. Ал сіз өзіңіз ветеринария факультетінде ұстасыз. Жалпы сіздің факультетіңізге келетін балалар саны жыл сайын артып отыр ма? Оған деген қызығушылықтар бар ма? Иә, әрине. Енді ауыл шаруашылығында жаңағы көбінесе жаңағы балалар өте жоғары болмағаннан кейін орташа мүмкіндіктерін өздері дұрыстап таңдағаннан кейін мысалы әрине былтыр қазақ тобын да өзімнің ветеринария санитария орыс тобын таңдадық. Жалпы ақпарат айту бойынша енді көбісі жаңағы ауылдық болсын қалалық балалар болсын байқағаным енді мұғалім болғысы келмейді айтамын үшін осында мұғалім биология химия енді көбінесе жаңағы өндірісте істегісі келеді. Сонда біз өзіміздің жаңағы ветеринария санитария мамандықтарын айтамыз, қайда жұмыс істейтінін, қандай құзырларын, міндеттерін. Енді әрине келіп жатыр, өте жаман емес. Балалар бәрібір көбінесе жаңағы таңдаған кезде жақсы айтып кететін болса ветеринария болса B083 арғай жаңа мамандық болса ветеринария санитария таңдауыңызға болады. Енді өз мамандығымнан жаңағы не болғаннан кейін көбірек өз мамандығым туралы айтып отырмын, жаңағы ақпараттар жалпы болатыннан кейін. Түсінікті. Асхат Жұмабайұлы, мінекей біздің хабарымыздың аяқталуына 1 минуттай уақыт қалды, сондықтан қандай тілегіңіз болар еді талапкерлерге деген, айтар тілегіңіз? Иә, жаңағы ол грантқа қазіргі уақытта құжаттар жиналып жатқандықтан кейін енді міндетті түрде өзіңіздің жаңағы таңдаған кезде қараңыздар, қанша балл алдыңыз. Енді жаңа айтып тұрмын ғой, жоғары балл алып тұрсаңыз, жаңағы түсем деп тұрсаңыздар сол мамандыққа түскен дұрыс. Ал егерде жаңағы балыңыз өте төмен болатын болса, бізде мамандықтар бар, жаңағы биология химия болатын болса, жаңағы ветеринария санитария, жаңағы азық түлік, жаңағы зертханада жұмыстар бар, таза жұмыс ақхалатыңыз ие болып сондай мамандықтар бар. Қосымша жаңағы физика математика болсын, аграрлық техника өте төмен балдармен грантқа түсуге болады. Сондықтан да бәрі нетіп жатыр деп жаңағы медициналық стоматолог болып тартқаннан кейін ол мүмкіндікпен өзіңіз қараңыздар, қанша грант бөлінді ол салаға, қандай мүмкіндік бар. Мысалы жаңағы бізге келіп жатыр осылай жаңағы сіздерде оқитын студенттерді осылай грантқа түсіпті, бізде түскіміз келеді деп қандай сұрақтарыңыз болса 55-11-00 сұрақтан әрқашанда сұраққа жауап беруге дайынбыз. Жаңағы официалдық жаңағы ресми түрде сайттарымыз бар университеттің, сол жерде жаңағы қандай уақытқа дейін жалпы құжаттар жаңағы ақылы болсын 20 тамызға дейін қабылданады. Жалпы айтып келген енді бәріне жаңағы гранттың алдында баршаға сәттілік тілеймін. Осы Қазақстан өңіріндегі Қазақстан өңірінде көріп отқан көрермендерге бәрі грантқа өтіп бәрі ата анасын қуантып осы біздің Қазақстан мемлекеттік университетіне жаңағы өңірлік университетіне келіп
атанасын қуантысын деген осындай бір үміттеміз. Рахмет, Асхат Қонысбайұлы, неке бізге шығып осында ақпаратпен бөліскендерің үшін, әрине барлық талап келеге бұл қажетті ақпарат деп ойлаймын. Ал мен енді құрметті көрермендер, неке бізге берілген уақыт өз мәресіне жеткендіктен, мен сіздермен қоштасамын. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.